Ал кеденнің бұрынғы башысы Серік Баймағамбетовті соққыға жықты деп айыпталған қарағандылық полиция қызметкері сотталды. Кінәсі толық дәлелденген Руслан Папавянның қолына кісен салынып, облыстағы Шахтинск қаласының сот залынан дзю мекемесіне жеткізілді. Осыған дейін емханаға түсіп сотқа анықтама қағазын жіберген Руслан Папавян 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оның қатаң режимдегі дзю мекемесінде жазасын өтеген кеден комитетінің экс-басшысын соққыға жығып, абақтыда бір тәулік бойы заңсыз ұстағаны дәлелденді. Серік Баймағамбетовке жалаңаш күйде еден жуғызуға мәжбүрлеген колония қызметкерлері бұйрықтарын орындамаған үшін қол жұмсапты. Ал әуелі 10 жылға сотталып, кейін шартты түрде босатылған кеденнің бұрынғы төрағасы Папавян 10 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған. Папавян Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 141-ші бабы бойынша кінәлі деп танылды. Алғашында ақша беріп, кепілдеме арқылы бостандықта жүрген полиция қызметкерінің бұл тартпау шарасы 2,5 жылға бас бостандығынан айыру жазасына ауыстырылды.